Бәріне сәлем. Бүгін бізде Айқанат олимпиадаларының екінші күні. Бүгін бізде барлық облыстарын Астана қаласына келетін болады. Бүгін бізде барлық облыстар келеді. Барлық финалистер Назарбаев университетіндегі жатақханаға орналасуда. Қазір біз Айқанаттың үшінші турының кезеңіндеміз. Және де осы Айқанаттың бер жатқан мүмкіндіктеріне қарап отырсақ, өте керемет. Бәріне сәлем, мен Мұхтар Жанеля. Мен олимпиадан үлкен мүмкіндіктер күтемін. Шыны керек, олимпиада қазірдің өзінде екі турда бізге өте үлкен мүмкіндіктер берді. Из 40 тысяч, да, отбираем, ну, по сути, 800 включенных и потом 100-200 человек, которые реально хотят учиться. Это очень большой потенциал, потенциал будущей нашей страны. Бес жылдан кейін біздер тек қана мектептің түріктерімен емес, мен осындай оқу орнына түсіп, осындай оқу орнын керемет әлемдік оқу орнын бітіріп, немесе қазақстандық оқу орнын бітіріп, басқа да үлкен жетістіктерге жетіп жатыр. Жаңада жақсы-жақсы жұмыс орнына орналасып жатыр, жақсы-жақсы жобалар жасақтап жатыр деген сондай мақтанатын жігіттеріміз болады деп үміттенемін, сенемін.